Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Тұлға арнасына қош келдіңіздер. Видеомызды бастамас бұрын біздің арнамызға міндетті түрде жазылып кетейік. Мұстафа Шоқай бүкіл түркі әлемінің тарихи тұлғасына айналған біртуар азамат. Алаш партиясында болды, Түркістан автономиясының басында тұрды. 21 жыл Еуропада иммиграцияда жүріп, қазақтың бостандығы үшін күрескен тұлға. Мұстафа Шоқай 1890 жылы 25 желтоқсанда Сыр бойындағы Нашоқы деген жерде дүниеге келді. Отбасында 5 ағайынды еді. Оның ата-бабалары Қыпшақ Бошай руының далақ сүйектері болды. Яғни Мұстафа Қыпшақ руынан тараған тек дәулеттің ұрпағы. Мұстафаның атасы Сырдария аумағындағы Хиуа хандығының билеушісі, ал әкесі халықтың құрметті сот төрешісі болған. Олардың отбасында ежелгі қолжазбалар сақталған жақсы кітапханасы болды. Әкесінің еркімен Мұстафа Перовскідегі орыс мектебіне оқуға барды. Өйткені ол заманда орыс тілін білу өте маңызды болатын. Сол уақытта қазақ даласына Ресейдің жерсіз шаруалары келіп, түбегейлі халықтың жеріне қоныстанып, жанжалдар басталды. 1902 жылы әкесі оны Ташкент гимназиясына оқуға жіберді. Онда Мұстафа алғаш рет Керенский есімін естіді. Керенский мен Шоқай 10 жыл аралықта бірінші Ташкент ерлер гимназиясын бітірді. Кейінірек ол Санкт-Петербург заң мектебін үздік тамамдады. Ташкент гимназиясында білім алып жүргенде орыс баласына алтын медаль беріп, бала Мұстафаға күмісті берген. 12 жасар Мұстафа күмісті алудан бас тартқан. Осындай қоғамнан теперіш көрген Мұстафа саяси қызмет жолында осы Ташкент қаласынан бастаған. 1917 жылы наурызда Мұстафа Шоқай Ташкентте мұсылмандар конгресінде құрылған мұсылмандар орталығын басқарды. Мұсылмандар орталығы автономия құруға дайындала бастады. Сол жылы шілденің 21 мен 26 аралығында Орынборда өткен жалпы қазақ съезінде Әлихан мен Мұстафа кездесіп, қазақ елінің болашағын кеңінен талқылады. Байламды пікірлері арқылы өз уәждеріне сенген Әлихан ақырында Мұстафаны Алаш жағына шығарды. Жаңадан дүниеге келген Алаш автономиясының құрамына кірген Мұстафа Алашорда үкіметінің сыртқы істер министрі болып тағайындалады. 1917 жылы 22 қарашада Қоқанда барлық саяси партиялар мен қозғалыстардың бүкіл Түркістандық конгресі өтті. Онда Қоқан автономиясын құру жарияланды. Автономия президенті болып Мұстафа Шоқай сайланды. Осы жылдың желтоқсан айында ол Алашорда үкіметінің құрамына енді. 1918 жылы қаңтарда қарулы жұмысшы отрядтары мен қызыл гвардияшылар Қоқанды басып алды. Мұстафа Шоқай Грузияға кетеді. Онда ол Кавказ халықтарының демократиялық қозғалысына белсенді көмектеседі. Сол жылдың ақпанында Кеңес үкіметінің әскери жасағы Түркістан автономиясын күшпен таратты. 3 күннің ішінде көне қаланың күлі көкке ұшты. Большевиктердің осы қатыгездігіне қарсы басмашылар аталып кеткен ұлт азаттық партизан қозғалысы құрылды. Кеңес үкіметі басмашыларды тек 30 жылдар ғана біржолата құртады. Ал Мұстафа Шоқай осы кезде Ташкентке қашып аман қалады. Мұстафа Шоқай Қоқан қырғынынан кейін Ташкентке қашып келген кезде болашақ жары Мария Горина оған араша түседі. 1-2 рет өз басын қауіпке тігіп, Мұстафаның аман қалуына себепкер болады. Осыдан кейін екеуінің арасындағы сыйластық махаббатқа ұласады. Мария Горина бұрын тұрмыста болған әйел, опера әншісі, Мұстафаға адал жар, өмірлік серік бола білді. Мария Горинаның арқасында қайраткердің барлық мұрағасы бүгінгі ұрпаққа жетті. 1920 жылы Қызыл армия Грузияға кіргенде Мұстафа Түркияға қоныс аударады. Одан әрі Берлин асып, кейін Францияда тұрақтады. Эмиграцияда жүріп Мұстафа Шоқай кеңестік езгідегі Түркістан халықтарының өмірін көрсетуге арналған журналдар мен газеттер шығаруды ұйымдастырып, олардың жұмысына белсене араласты.
Стамбул мен Парижде, Берлин мен Лондонда, Варшавада ол Орта Азия туралы мақалаларын, теориялық зерттеулерін, тарихи және саяси шолуларды жариялады. Ол ұйымдастырған Жаңа Түркістан және Жас Түркістан журналдары тиісінше Стамбул мен Берлинде басылып тұрды. 1941 жылы 22 маусымда ұлтшылдар Парижге шабуыл жасап, барлық көрнекті ресейлік босқындарды тұтқындап, оларды Кампьен қорғанына қамады. Онда Мұстафа Шоқай да болды. 3 аптадан кейін оны Берлинге алып келіп, лагерде қамауда отырған советтік түркітектес ұлттардан Түркістан легионын құрып, Мұстафаға басқаруды ұсыныс жасады. Немістер Шоқайдың билігіне сенді. Мұстафа Шоқай осы лагердегі жерлестерінің жағдайымен таныстыруды талап етті. Бірақ тікенді сымға қамалған азиялықтардың адам төзгісіз өмір сүру жағдайын көріп таң қалды. Мұстафа Шоқайды пайдалану арқылы жоспарларын жүзеге асыра алмайтындарын түсінген неміс басшылығы оны алып тастауды шешті. 1941 жылдың 22 желтоқсанында Гитлер Түркістан және басқа да ұлттық легиондарды құру туралы жарлыққа қол қойды. Сондықтан ол легионның құруына Мұстафа Шоқайдың еш қатысы жоқ. Ол сол кезде Берлиндегі Виктория ауруханасында емделіп жатыр еді. Осылайша қазақ халқының көрнекті қоғам қайраткері 1941 жылы 27 желтоқсанда Берлинде жұмбақ жағдайда көз жұмады. Ресми баяндамада ол концентрациялық лагерде жұқтырған бөртпе сүзектің салдарынан қануланып қайтыс болды делінген. Бірақ дәл осы белгілер улану кезінде де болуы мүмкін. Сонымен қатар, оның жұбайы Мария Горина Шоқай өз естеліктерінде Мұстафа Түркістанда жүргенде бөртпе сүзекпен ауырған және оның енді иммунитеті болу керек деген болатын. Дегенмен Мұстафа Шоқайдың улануына өзбек серігі Вели Каюмның қатысы бар делінген. Себебі ол 1942 жылдың наурызында құрылған Түркістан легионын басқарған болатын. Осымен біздің шығарылымыз аяғына келіп жетті. Келесі кездескенше сау саламатта болайық ағайын.